шақырыңдар. Бірінші достарынан бастайық. Достарынан кім бар? Жігіттерден. Сен үшін до конца тұратын. Еркебұлан. Еркебұлан, келе ғой. Қысылма, кел, кел, Еркебұлан. Кел, ағасың, молодец қыз. Енді құрметті ағалар, бүгін енді бір әдемі қазақи той ғой, сондықтан да бір қазақ елінің иісін шығарайық. Осындағы ата апаларымыздың төрдегілі кісілердің батасын алайық. Бірінші дос сен бастай ғой, қазақтың халық биі қара жорға. Қалған ағайындар қошемет қол соғайық. Міне кеттік. Дінисламның досы қара жорға. Молодец! Жібер, жібер. Оп, оп, оп. Ай, молодец! Рахмет, рахмет. Келесі ортада Қоянды ауылындағы мешіттің наиб имамы Досымхан ағамыз. Ал, доска, давай. Қара жорға, выйди! Рахмет. Мына жігіттің биі үшін кешірім сұраймын сіздерден. Раушан, Құдай үшін балаларыңа ие болшы, Раушан. Қаным түсті, Құдай. Алшы аналарыңды. Не білем, тудырып-тудырып жібере салсыңдар. Кел, ал. Дінисламның ағасы, жібер, брат. Қол соғайық ағасына. Молодец, жігіт, настоящий мужик. Бұл кісіге бәрі рұқсат, қалай билесе де бұл кісіге бірінші орын беру керек, себебі қызбен батырған. Құдеке, Жеңіс аға. Міне, қайда? Опа! Ай! Машалла! Рахмет, құда, молодец. Аяқтың ауырғанын уже забыли, да? Так, так, былай істейік. Апа, төртеуінің сізге қайсысы қатты ұнап тұр биі? Құдаға. Сізге шаға. Құда ғой. Құда, сізге апай. Құда. Құда, аға сізге. Құда ғой. Құда, бір ауыздан құда. Енді олай болса келесі биіміз ерекше би болады. Ол әрине біздің биіміз бомба. Брат, мынаны басыңа киіп аласың, бір ерекше би болсын. Так, мынаны аузыңа тістеп ал, брат. Лезгинканы өлтіріп тұрып билеші. Ортаға қарай. Кеттік ал. Дінисламның досы. Лезгинка. Опа! Қол соға. Ай! Жібер, жібер, брат, давай. Жібер, бауырым. Молодец! Қошемет қайда? Настоящий друг деп осыны айту керек мінекей. Барын сабатып. Ал енді дос ағам, жаным, алдыным, жүріңіз. Сіз еш нәрсе істемейсіз, аузыңызға тістеп алыңыз. Сен енді жездесісің ғой. Сондықтан да бір ерекше қылып, Құдай жанын сау. Аха, ал кет. Жетеді осы брат. Кеттік. Досымға! Опа! Рахмет. Арая, сен байға шыққанда тоже осындай ма еді бұны? Еще лучше болды ме? Да? Әбден бейшарадан бір майда қалмап денесін. Бүкіл майдың бәрін өздерің жинап алғансыңдар, бейшараның бәрін артта бітіргенсіңдер. Ал, әзіл, келе ғой. Ал, Дінислам ағасы, сізге еш нәрсе керек емес. Ағасыз ғой. Красавчик болып жүр мына. Кеттік ал. Ай, жігіт, азаматсың. Жарайсың, рахмет. Құдеке, сізге аяғыңыз ауырады. Сізге билемей ақ қойыңыз. Сізге былай істейік. Бұл кісінің биі ерекше болады, құрметті ағайын, себебі марқұм жатқан жері жайлы болсын. Бұл ағам, Жеңіс ағам, Майкл Джексонның биін салып берейін деп тұр қазір ортада. Ол былай, Жеңіс аға, жайлап ременнен ұстайсың. Мына айнаны ашыңдаршы, жігіттер. Айнаға қарап тұрасың да, былай істесең ағай. И дальше кете бересің. Дайынсың ғой, да? Ал кеттік, құда, Жеңіс! Вау! Еще скорость. Кеттік, аға. Импровизация. Ага. Міне, міне, міне. Рахмет, жаным ағам ай сау. Последний апайым осында отыр ма? Последний раз тойға қашан бардыңыз, аға? Бір апта бұрын. А, месяц назад, да? Рахмет, аға, келе қойыңыз. Ортаға. Алтын. Құдай сені кешірсін. Сен ешнәрсе істеме, досым. Сен просто былай істейсің қазір. Айнаға қарап тұрасың, фигураға қарап, бүйтіп фуш деген аттап кеткенде. Жайлап бір аяғын көтересің, и дальше ары қарай майысасың, кетесің. Кетті! Досқа! Досқа! Вау! Досқа! Айнадан кетпейсің былай қарай. Қол соғып қояйық. Өзімнің ағам ғой, еркелеймін осылай. Ал енді келе ғой. Біздің дін ислам досы. Ерекше қылып бауырым. Бойдақсың. Сол. Бойдақсың ба? Онда екі қолмен ұста. Кеттік, ал, жібер. Дос, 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 дос. Міне. Ай, красавчик. Молодец. Вау! Ал енді сіз ырымын жасап, брат, мына жаққа қарап тұршы, брат, мына жаққа қарай қарап тұршы, құбылаға қарап. Жібер, жібер, жібер. Аха. Рахмет, рахмет. Ал енді төртеуінің қайсысы қатты ұнап жатыр сізге? Құда жең. Құда ма? Сізге ше? Құда ғой. Апай, сізге? Құда. Құда ма? Мына үлкендерден сұрайын, әжелерімнен сұрайын. Бұл кісіден шын айтады. Көке, сізге қайсысы көбірек ұнап жатыр? Төртеуі ұнады маған. Төртеуден ұнамайды ма? Рахмет. Апа, қалыңыз қалай, амансыз ба? Естідіңіз ба? Дін ислам бүгін үйленіп жатыр дейді. Апа, сізге той құтты болсын, жаным әжем сол. Ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. 100 жасаңыз 100, ғасырдан асып өмір сүре беріңіз. Дін ислам мен Гүлбаршынның баласының үйлену тойында бата беруге Алла нәсіп етсін. Сол күнге жетейік, иншалла. Аман болыңыздар, аға. Енді мына құрметті ағайынды төрт осы ортаға шыққан азаматтарды бөліп жармайын. Әрине, ерекше сыйлығымызды, ерекше қошеметімізді төртеуіне де бірінші орын берсем рұқсат бересіздер ма? Төрт азаматқа да мінекей тамаша сыйлығымыз, арнайы тойда толықтай жеңіс аға, мінекейіңіз, Алла разы болсын. Дос аға, көп рахмет, мынау сізге. Рахмет, жайғасыңыздар, аман болыңыздар.